достар бүгін бізде бір жыл ііі тәуелсіздік деген шынымен де үлкен ұлы ұғым бірақ енді біздің шынымен де қазіргі заманда ыіі ешқандай бір соғысып қырылып жатқан жағдайымыз жоқ қ негізі соғыс біздің ішімізде отыр деп ойлаймын ұят болу деген қорқыныштың жаман жағы бар негізі ол ұялу деген өте күшті қасиеттердің бірі ғой жоқ былтыр онлайнда ең қиын болған балалар осы ғой сабақ бар бірақ қарым қатынас жоқ көп жағдайда қызық емес дүние бізге пайдалы ғой енді тарихта атық қалуы мүмкін бірақ ол инстаграмдағы сторис немесе браузердің тарихы да армысыздар құрметті ттв ның көрермендері барлықтарыңыз көргенімізге қуаныштымыз бүгін бізде ерекше шығарылым не үшін ерекше шығарылым ескендір мырза потому что сіздің ыы ә, неңіз үстіндегі жемпіріңіз менің Еке чихолыме екеуі бірдей Еке, бірде екен де қуаныш мырза өйстіп үнемі былай қалжыңдай береді ескендір серьезный адамсыз айтыңызшы бүгін не не үшін ерекше шығарылым бір жылды иә достар бүгін бізде бір жыл ровно иә бір жыл бғшаақ менің өмірімде мәке ең ұзақ айналысқан жұмыс осы болды бще бар ғой мен әлеуметтік желіде ешқандай нәрсені стабильно жасамаушы едім бірақ болды сіздерге рахмет вообще сізге рахмет әдемі болды бір бірімізге алыс айтайықшы бүгін ә анау бар ғой есен мырза қарашы ғалыме не дейсіз елдер айтады нағяқ бір бірін мақтай бересіңдер дейі да няқ мақтау не нормально болып кеткен сонда неізі мақтау нормн болу керек емес па білмеймінендіен өздері көр шығар жоқ мен айтамын мысалы сіздің приколыңызң мына қатты қызық емес деп ойлаймын мысалы мен мен де солай ойлаймын ә, например сіздің өзіңіз кейде ә, қатты өтпеген приколдарыңыз болатын арасында бірақ енді <сил> бірақ ол бір ол сіздің күлкіңіз мысалы да біреудің жынына тиюі мүмкін бірақ біраз адамға сол өтетін сияқты өз аудиториясы бар сол күлкінің аудиториясы бар иә мысалы ескендір мырзаның мысалы несісіз ғылыми андай фактілерсіз дәлелдерсіз ттв да қызық емес деп ойлаймын да мысалы шеді принципе байқадық ескенір мырза болмаған бл іс әдемі шыққан көрдік бі мысалы құлан мырзаның мысалы душсыз құлан мырзаның ерекше бір оқиғаларысыз ол да қызық емес жоқ мен бүтед мен өзім байқадым ше негізі қарасаңыздар келген қонақты мен жақсы тыңдаймын мен міндетім мен жақсы тыңдау да анау қарасам қонақтардың бәрі маған қарайды да ашылып отырады мен бүйтіп отырамын анау одан сайын жақсы жасады екен менің міндетім бір міндетім сондай сондайғой бас іздеп отыр ма бүйтіп иә иә бүйтіп отыр кіккөлік деген е бар ғой өрке кедебек ғой сол с мықты тыңдайды ғой анаушы бүйтп тыңдай береді й жоқ шынымен ол өте маңызды функцияның бірі ғой потому что тыңдаушы болмаса жақсы тыңдамаса ана ашылмайды ғой ана жақ мені например мені тыңдамайды деп ойлайсыз ыыы қуаныш мырза сіз жақсы тыңдайсыз бірақ ыыы қолыңыз ітемейді ғой дсізкей кезде қолыңыз тісмей қалады сізде да то идея көп айтқыңыз келе береді сізді тасып жатыр деп анау маған өткен жазып жіберді біреу ше сіз ттбда өтірік сыпайы болып отырасыз өтірік сыпайы боып отырсыз ба халыққа ұнау үшін дейді мен өтірік деп ойлаймын например жоқ мейрбек быа өмірде сондай иә иә арамыздағы ең тәрбиелі біріншісі бірінші мен өмірімде білетін такт бойынша бірінші ойында осы кісі мен мерек мырзадан көп нәрсені үйренгенмін қуаныш мырза потому что мерек мра қныш мерек мырза мен басында грубый там адаммен сөйлесе алмайды деп енді ойлап қалған ғой негізі сондай да шығар білмеймін енді мен адаммен сөйлесуді кішкене қарым қатынас сізді ойлап қалған сөйтіп и иә қарым қатынас құруды үйреніп жүрген адамн ғой қазір содан кейін мерек мырзаға қараймын андай да ешқандай бір ашу ашу жоқ мә мягко кіреді анау бір қатты жынданып тұрса да бір анау бір айтқатын нәрсесін алыстан әкеліп әдемі қылып тұрып айтқан кезде мен андай мербек мырзадан осындай бір функциясын алайын ескен мырза не үйрендіңіз ыылаболсын ескендір мырзадан десеші ескендір мырзадан бізге ыыы біз спикерміз ғой шоумай бизнес колда бізге не үйреткен ыыы жаңағы выступать ету сценада презентация жасау дегенше сол кезде маған өткен оны сізден алыпты сіз айтыпсыз бір залға келген екенсіз да так бүгін қаншасы деп айтқан екен нархозда нархозда сөйтіп содан ен, кейін не дегенсіз а ә, дәл осы кезде мен үш жыл лдындә оы күніүш ыиәыыы үш жыл алдында мен маған қандай оқиға еді үш жыл алдында мен угоовный иә уголовное дело қозғалған мә сондай оқиға менің өмірімде болған ғой қазір мен сабаққа шыққан кезде мен сразу қандай историядан бастаймын адам не түсіну керек месседж жіберілетін и аяқ жағын немен бітіремін осыны ойлап аламын презентация жасаған кезде и ортасында құрастырам, маған өте қатты көмектесті да өйткені шынымен анау адамдар миым жарылып кетті дегеннен гөрі бір сабақта бір нәрсені түсініп кеткен дұрыс екен сол ескендір мырзаның сол анау қазір и так дебаттан точканы әдемі қояды ғой біз анау ойлаңызшы бір кей кезде выустарда бәріміз әдемі әдемі әдем, сөйлесіп келе бәрі кеде ескендір мырза келеді да бүкіл нәсенің бәрін точкасын қояы салады ғой болды екенр мырз жоқ қараңышы мен нынау туралы болып тұр ма айеші андрго өткенде еде біз сізбен бірге педагогиканы сөйлесеміз десдік кейін андрогоникаандрогоика андргоика туралыңа үлкен ересектердің үйрену моделі бойынша сөйлесеміз деп мен мысалы үшін мен аған қатты сенетін сенемін де әлі де мысал үшін контент ол құнсыз контент пайда жоқ жасамасаң да то есть жасамасаң кейін мен ойлайтынмын бірақ қазір қараймын может даже контенттің өзі де бір маңызды шығар деп ойлаймын да мысалы андай болады ғой критический масса болу үшін то есть бір тема туралы мысалы ақша туралы критический масса болу керек та да, білім то есть і әйтпесе енді бір адам өзіне өзі шешім қабылдай қабылдай бермейді ғой ыыы ә, сонымен білмеймін ә, қазір осындай осындай подкасттар бол қазір көбейіп жатыр иә құдайға шүкір ос кітапқа байланысты осы соңғы кезде идеям әйтеуір ә, адамда артық информация деген жоқ бір тема бойынша критический масса маған мысалы сөзіңіз жаңағыо қоса кетемін ескендер мырзаның бір жаңағыдай қабілеттерінің бірі ол осындай тематикалардың жаңағ нүктесін қойып отыр дейсіз ғой мысалы бір теманы сен ойландыруға итермелейді да миыңдышы мысалы менің көбінесе стилім мягкий ана бір шайнамай жұтуға арналған болса ескендер мырзанкін кәдімгі ойлану керексің сол вот ең ұнайтыны одан кейін кешегі осы теманы қозғадық та ескендер мырза маған күшті нәрсе айтты адамдардың бірінші ақпарат тұтынатын деңгейі болады дейді да ол кезде тек ақпарат іздей береді мысалы спикер тыңдағысы келеді дейді а мен қазір ойлаймын да мен уже бұрынғыдай видеоларды қарауға сабырлығым көп жете бермейді иә yeah, yeah. мен бірдеңе істегім келеді одан қайта істеген не де мысалы сразу жасағым келе береді да сөйтсем ол ол келесі деңгей деп кеше айтыңызшы осыай қандай осы қандай деңгейлер болады вообще так былай айтайыншы білім алу деп айтамыз да қалай тұтыну қалай е білім алудағы деңгейлер қалай болады вообще білім кешегі иә сіз айтқан нәрсені қалай деңгейге деңгейыай айшы біліммен адамның арасындағы қарым қатынас деп айтайықшы немесе қаал шығару бар ойлану бар синтезі бар қай деңгейден болады мен үлкен екі деңгейге бөле салуға болатын шығар біріншісі тұтыну екіншісі ен ді тура солай өйтіп айтуға болатын болса шығармашылық жасампаздық немесе тудыру яғни біріншісінде адамды бір ыдыс деп елестететін болсақ сол ыдыс толу керек та кемелдену керек сол кезде мен жаңағы подкасттан басқадан жан жақтан осы деңгейге бөліп беріңізші тұтынудың өз деңгейі бар ғой иә жасау тұтыну дұрыс па иә бірінші тұтынуды енді ішін талдамай ақ жалпы алатын болсақ толуым керек та да, мен мен толған кейін ғана барып сыртқа аға аламын төгіле аламын былайша айтқан кезде бөлісе аламын да енді кейде болуы мүмкін мына ыдыстың көлемі әртүрлі болуы мүмкін да бір адамға бір подкаст жеткілікті болып қалуы мүмкін толу үшін біреуге там алты ай керек болуы мүмкін толу үшін әркімнің әртүрлі ситуациясына өткен тәжірибесіне қарай одан кейінгі деңгей жаңағы тудыру жасампаздық яғни ол өзі жаңағыдай әрекетке жалпақ тілмен айтатын болсақ пассив кезең актив кезең ғой біз бәріміз кез келген салада сол пассивтан активқа жылжимыз да жоқ пассив кезеңде деңгейлер бар ма соны бірінші жаңағы рлу біреу екінші жасауы қалай жоқ егер ана бұны і тбда бірнеше рет айттық қой блумның ойлану моделі дейді ғой ойлану деңгейлері таксономиясы иә сол бойынша айтатын болсақ тұтыну деңгейін былай бөлуге болады даы білу түсіну қолдану бірінші кезекте мен білемін одан кейін келесі сатысы мен оны түсінемін одан кейін мен оны қолданамын деген өмірімнің бір бөлшегіне элементіне айналдыра бастаймын енді осы жерде қандай қателік одан кйін бар Бас синтез болады иә yeah, иә одан кейінгі жаңағы тудыру деңгейі ол анализ болады бірінші анализден кейін синтез синтезден кейін жаңағы баға беру немесе жаңадан жасау жоқ қарашы енді бір адам сұрап мынау сабағың онша емес екенін условно қандай не бар то есть бір тема болады бір қызық емес тамағың қызық емес деп айту оценка ғой оның деңгейі жоқ қой оценка беруге дұрыс па ол қалай болады сонда тұтынушылық деңгейде ғой кеше мынандай туындады да бұл сұрақ қайдан туыдады өйткені бізге келіп жатқан студенттердің біразы бар андай да спикер іздй береді да айтса тыңдай береді ана адам оған әрекетке итермелесең анау тыңда спикер жетпей жатыр давай дейді мысалы кезінде мен де тура тренингтерге барып жүрген сабаққа барып жүрген кезде ақпарат жақсы көретнмін тыңдай бергім келеді ана жасамайды бірақ бірақ жасамайтынмын не ол кезде несінші ал екінші деңгей біреулер бар емес болып кете береді ана сабақшы яғни бірдеңе істесекті бірдеңе істейікті одан қайта анау сайт жасайық деп уже жасағысы келеді да сол кезе өйстіп содан кейін түсіне бастадым ба а мен яғни бұрынғыдай тек қана тұтыну емес қазір уже жасағым келетін неге өтіп кетті бір зат қоссасайыншы дүйсенбі күні сақта бір кісінінайты ыыы мысалы басқа кісілердің сабақтары қызықсыз сіздердікі қызық деген сияқты сосын мен айтамын да біз қалай баға бері вжатырмыз да қызық қызықсыз деген егер мен сізді қазір осы жерге шығарып сізге бір он анекдот айтып берсем сізге қызық болады ма иә қызық болады сұрақ пайдалы болды ма білмейміз да егер бірақ мен сізге айталық там тренер ретінде он рет отжимание приседание тағы сол сияқты заттарды жасайтын болсам сізге қызық па қызық емес қой бірақ пайдалы ма yeah. яғни ә, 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 кімнің гайка васакидің кітабында да жазылады ғой ал ашқан кезде ең бірінші тұрады да бұл кітап сізге қызық болады деп ешқандай кепілдік бермеймін бірақ пайдалы болады дейді да көп жағдайда қызық емес дүние бізге пайдалы ғой бірақ адам жаңағы қызық деген категориямен санатпен өлшеп жатқан кезде ол пайдалылықты мүлдем жоқ <шлес> адам... бірінші кезекте қызық болғаны керек бағанаы тұтынушылық деңгейде адамға қызық болса Қарас, нешін, кеші, ол тұтынады қарашы ол не үшін потому что кеше мынадай болды ғой потому что бала қараңыз инфантиль деп айтсақ болады ғой иә бұл жерде жаңағы немен байланыстыруға болатын сияқты жаңағы педагогикадан андровоикаға ауысатын кезең кешігіп қалды болды то есть айтаын мысалы үшін қараңыз айсұлтан қазір екінші класста оқиы ма айсұлтанға ол пайдалы бұл деген әңгіме екінші орында ол может бесінші орында иә ондықтаможет иә может шынымен он бірінші орында да оған не керек айтыңызшы балаға не керек мектепке барғанда қызық болу керек сосын менің бір атам айтқан еді ыыы ә, енді ә, қалжыңдап айтқан ғой теледидар көрген кезде арасына жарнама қоя берген ғой с қалжыңдап айтады жарнама көріп отырсаң арасына кино қоя берді ғой деп ше сол ә. сияқты бала сол сияқты бала мектепке барған кезде ол білім аламын деп бармайды ғой әсіресе бастауыш сыныпта ода құштарлық біреу ақ достарымен араласамын деп я ол көреді көредіда барған кезде менегізі достарымен араласып жүрмін арасына сабақ қойып сасаты деп қарайды да оған үзіліс маңыздырақ қой саақбілмейді ғой былтыр онлайнда ең қиын болған балалар осы ғой сабақ бар бірақ жаңағы не жоқ та орта қарым қатынас жоқ жоқ айта деген нәрсем қараңызы бәйке негізі бұл кісі көп адамда осы балалық шақтағы ана қызықәс өтпегеннен кейін қанбағаннан кейін балалық шақтағы шы негізі мектепті бастау үшін сек көбірек ойну керек п деймін ә мектепке дейін ойнау керек мектепке дейін ба шынымен ә йы ойна ойын қанбағаннан кейін әлі сол қызықты мысалы үшін қарашы мәке мешітке барып бұл уағыз қызық емес болды десең енді намазқалай жұманмаз қызық емес болды деп айтпайсың ғой сенші айта алайсың ғой білн былай категори е вообще түрлі не ғой мысалы болмаса қалай мысалы үшін бүгін әасем аке бүгін жаназа өркен жібек бүгін с жаназа туралы солып жатыр ғой жаназа қызқ емес болды деп айтсаң жынсың ба дейді ғой иә то есть ана бір қызық деген нәрсені қолданатын жер бар тура сол сияқты мысалы жоғары оқу орнының қазір қолжетімді ғой мысалы мити гарвард стенфорд кез келген курсын ашып қарап сіз қызық емес деген баға бере алмайсыз да ол априори қызық емес дейді өйткені о yeah, қызық болу мақсаты жоқ оның мақсаты қызық емес қызық болу емес біз енді получается кейде мен ос клоун болып деп сезінетінмін кез өзімді кейінен түідім ғой қазір е эдутеймент деп жатыр иә мысалы үшін а бұған не дейсіз бұл қалай болу керек но эдутеймент сол нарықтың сұранысынан ғой сол инфантильділік есеймегендіктен біз сол қызмет беруші ретінде қызмет көрсетуші ретінде сол эдутейментқа баруымыз керек болып тұр да мен мынаны қосқым келеді да ыыы бағана қарым қатынас тақырыбына қатысты мәкеңнің қабілеті маған не ұнайды мәкеңнің андай егер солай айтуға болатын болса көп деңгейлі қарым қатынас құратындығы ше mm -hmm. яғни мысалы қуаныш мырзамен арада егер қарым қатынасты да, бір көпір қылып салмайды да арада бірнеше көпір бар да ол мысалы бизнес партнер бір көпір аға іні бір көпір жаңағы ментор менти бір көпір деген сияқты сол көпірлердің қайсы бірінде бір авария болып қалса ол екінші көпірге әсер етпейтіндігі ше мысалы mm мына -hmm. жерде бір келіспеушілік болып қалды ма ол жерде есік жабылды ма басқа есіктер бар екендігін мәкең жақсы ұстайды да маған сол бір андай өнегелік тұрғыдан қатты ұнайды а көп білмеппін рахмет л интуитивті деңгейде сияқты а басқа көп кісілерде мынандай болады ғой жалғыз көпір бар бүкіл қарым қатынастың көлігін сол бір көпірмен жүргізеді ол жерде авария ма болды ол ол жердегі достығы да туысқандығы да басқа бүкіл бар қарым қатынастың бәрін жауып тастайды да бір есік жабылды деп қалған он есік жауып тастайды ғой ол не жаңағы не айтқым келетін нәрсе жаңағы сезімдер дедік қой бір өткенде кеше маған бір қарындасым келеді мен қорқамын дейді да мынаді бәріміз енді инфобизнес саласында жүрген инфобизнес саласында мен маған бір хейт келе ма адамдардың иә там сенің өнің онша емес жаман бола ма деп айтқанда қорқамын мен дейді енді как бы сен бұның шешімі не деп ойлайсың деймін ғой осы қорқыныштан айырылғым келеді деп аймын қате өйткені қорқыныш бұл адамның өмірін сақтап қалатын бірден бір үлкен құрал сен қорықсаң это жаман нәрсе емес жақсы нәрсе енді бұл қорқынышты просто ол бір энергия ғой сгустк энергия ғой қорқыныш деген үлкен энергия ол бұл сгуск энергияны значит дұрыс жаққа жұмсау керек та просто мен де қатты қорқамын дедім маған хейт келед ма деп өте қатты қорқамын мен маған мысалы үшн возврат деген нәрсе қатты етті напримерші өзімнің енді психологиялық бакраундымда сәйкес келді сондай маған өте ұнамайды ол нәрсе бірақ мен осы бір қорқынышымды мен не қылдым там партнер алдық там үлкен отдел бар мен айтамын да ы жаңағы қарындасыма қазақстандағы ең мықты методолог отдел бол менде деймін мен де бізде деп айтпай ақ қояйын потому что менің болымнан шыққан нәрсе ғой ол конкретно менде мен бірақ мен де қорқамын сен де қорқасың мен де қорқамын бірақ сен қорқыныштан бүйтіп қашып қазір жабылғым келіп тұр мен қорқынышты наоборот үлкен күш ретінде алдық депші иә сапа керек лучше сен бар да там методолог ал там дальше уже кетті ғой сапа дальше дальше уже не қылады да басталды айтайын деген нәрсем кез келген сезім қандай да бір сезім бұл адамның бұл маңызды сезім бұл сезім вообще там ұят деген ұлы сезімдер қорқыныш деген топашар біз егер одан қорықпамалсақ по сути анау адам елдің алдынан ә, елдің хейтінен қорыққан жоқ қой сөз келеді деп қорытытпа ішіндегі аружанның барлығы ғой ә, енді жеме жең келетін болса иә ана иә там, там құдайдан қорып талған шығар может ары қарай көп қой енді кете берсең бұл тема кете беруге болады сондықтан қорқыныш деген әдемі сезім оны бір дұрыс жаққа бұру керек оны системно шешу керек мысалы үшін айтамын ғой бір мәселені шешкен кезде мысалы үшін шаң болып жатса бұл шешудің екі жолы бар yeah. бірінші жолы бар бір сәттік шешу например айқайлайсың ей оңбаған неғып істемедің деп қырасың мына жерді болмаса там өзің тазалай саласың болмаса біреу шақырып істей саласың бірақ сенде бір мәт бір рет тазалық болады бірақ екіншісі бар бұл тұрақты түрде жөндеу например б р компаниямен там келісесің болмаса бір адам жұмысқа аласың айлығын бересің все мына жақ постоянно таза болу үшін да то есть негізі бір шешім қазір ііі осындай бір постоянный эффект беретін шешімдер іздесек сондықтан да қорқынышты иә жақсы бір рет қорқынып қоя қалғаннан гөрі лучше тұрақты түрде бір нәтиже алуды к жаңағы кісі айтады кейін сөйлесіп болғаннан кейін мә түсіндік дейді да түсіндім енді дейді оңай емес екен дейді мен конечно оңай емес біздің негізі көп адамдар түсінбейді кейде біз енді рассрочка бірн кезде бізден банк комиссия алады ғой біздің пайдамыз біздің пайдамыз сол расточкада банктен қарағанда екі есе аз болған кездер болған да біздің табатын пайдамыз, пайдамыз. банктің табатын несіне комиссиясынан екі есе аз, аз болған кез болған неге өйткені де ну сапа болашақ то есть а бірақ қарап отырсаң ол ә, менің басымдағы авариядан туындаған нәрсе менің ішкі қорқынышымнан туындаған нәрсе бірақ соның арқасында услово говоря үлкен өнім шығады да ол сіздің басыңызда да қорқыныш шығады содықтан қорқыныш деген керемет нәрсе бірақ оны дұрыс жақа бұру керек дегеннен шығады жаңағы осылан сұрақ қояйыншы деп едім қараңызшы мүмкіндік болса бала не бұл меде бала таны танидық дедік қой баланы тану керек деді ой тану деген не ол мысалы қорқыныштарды білу дедіңіз иә дұрыс арманын білу деген тағы не ол былай өмірге алатын болсақ тану деген қалай білеміз қарапайым тұрғыда қазір ода қандай сезімдер болады оны қандай ойлар мазалап жатыр ыыы оның сол сезіміне эмпатия таныта алу оны құнсыздандырмау болды осақ негізі ана бір кітап бар қалай кітап жазып қоймынн мен қазір ма, не ғой менде екі мың жиырма екінші жылы екі мың жиырма екі мен вообще осы жылға жасалатын жұмыстарым бар менде қазір отыз алты не тұр екен тапсырма келесі жылғы отыз жеті қылып жазамн баламен сөйлесу туралы кітап барды ғой диалог құры ма қалай джон готманның эмоциональный интеллект ребенка деген кітабы бала сұрақ қою керек қою керек иә баламен жаңағы сұрақ қою арқылы оның жаңағы сезімдік тұрғыда ашу ә, психологиялық жағымды атмосфера құру мақсатында диалог құру ғой эмоциональный интеллект ек ребенка ма готман иә джон готман сіздер де жазып алыңыздар өздеріңізге пайдалы кітап болады потому что бұл тақырыппен бірнеше рет келді бірінші рет қашып кеттім потому что бір ек қашып жүрмін да бірақ уже кеде коммуникация келгенде байқаймын менде не жоқ та no. мынау жетпей қалады да навыктары өз интуитивно жасап келе жатмын конено бірақ ан болады ғой кейбір кезде қара борецтерде қара күшпен күресуге болады или техникамен күресуе болады техникамен сен аз күшпен көбінен шеаласың да а борес болатын болса сен әне гриппинге салу мүмкін и баламен де қатты күш кетіп қалады да м анау уже вникать ету керек болып қалады а хат не түк тык түк тік техникасы бар и спокойно шығып кетесің да бүгін тәуелсіздік күні міне бізді қарап отыр жұма күні бүкіл көрермендерді тәуелсіздік күнмен құттықтайық 30 отыз жыл отыз жыл отыз жыл оңай емес отыз жыл бойы иә как біз қуанышр сіз тәуелсіздік алғанда неше төртте болдыңыз ба сол кезде жоқ бесте болдыңыз иә бесте болды бес жаста болдыңыз мен үш жаста болдым сіз бірде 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 болдыз тумағансыз әтғансзпланда барсыз қай жылы болғансыз қай жы тоқсан үш қо че жоспарда жоқ сондықтан бүкіл қазақстандықтарды бәріміз отырып бір құттықтап қойсақ қ бір тілек айтып жіберсіз ба или бір тілек айтасыз ба или бір желаниеңызды айтасыз ба нғы жоқ одан кейін ар қарай нормальн отыраын ба десеңізшіы бала тәрбиесі жайлы бір жыл бұрын тәуелсіздіктен бастап едік қай десеңізші иә тәуелсіздік деген шынымен де үлкен ұлы ұғым ыыыы ұлы ұғым бірақ енді біздің шынымен де қазіргі заманда ыыы ешқандай бір соғысып қырылып жатқан жағдайым жоқ құдайға шүкір бұл енді тәуелсіздігіміздің жетістігі деп айтса болады басқа депайтса болады бірақ проблемада емес бірақ негізі соғыс біздің ішімізде отыр деп ойлаймын енді мен марғұан ағаның айтатын өзі историясы бар адамды тәуелсіздіктің деңгейлері болады ол жаңағы не үшін мен арнайы негзі бос ненң айтатынын біліп мен қазір не ып келжатырын ғо ану білім тұтнудағы деңгей болған сияқты тәуелсіздіктің де өі дам деңгейі болды да біріншітәуелдздік айтады ол физик сезіп тұрмын соны айтатын бірдеңе иә физикалық тәуелсіздік физикалық тәуелсіздік ол қандай адам егер шынымен де сал болса адам инвалид болатын болса мемлекеттің тәуелсіздігі олнан пайдасы жоқ егер оның ны қол аяғы болса ол қай деңгейде тәуелсіздік болады екінші тәуелсіздік болады бұл адамның енді шынымен де бұл құқықтық дейді ғой құқықтық тәуелсіздік бұл деген сөз адам сотталмаса шексіз шектеу болмаса там білмеймін бі, документ түгел болса дұрыс болса арест болмаса бұл иә екіншісі жаңағы құқықтық тәуелсіздік үшіншісі мен ойлаймын бұл экономикалық тәуелзік экономикалықтәуелсіздік деп айтсақ болад бұл енді қабілетке байланысты экономикалық тәуелдіздік иә бәрі тұр бүкіл нәрсе бар бұл экономикалық тәуелсіздік қалаған нәрсесіні ала аласың вроде бы қол аяғың бар вроде бы сенің визаң бар америаға бірақ ақшаң жоқ болса бара алмайсың а и иә әрине төртінші тәуелсіздік бар ол бұл өте маңызды тәуелсіздік деп ойлаймын бұл қалаған нәрсені жасау тәуелсіздігі бұл ақшалай емес бұл қабілет жағынан тәуелсіздік деп ойлаймын мағынана қоспайды мен бірақ мен үшін маңызды деймі бұл тәуелсіздік үшін күрес сияқты бұл ә, сен мысалы үшін веминар жасауда болмаса бір финансовый же болмаса бір қандай да бір үлкен қабілет алып жатқан кезде сен тәуелсіздік үшін, үшін күн жасап жатырсыз уже біреуге тәуелді болмайсың ең соңғы бесінші тәуелсіздік бұл керемет тәуелсіздіктердің тәуелсіздік, бірі мен ойлаймын бұл ыы ә, бұл адамның менталды тәуелсіздік л бұл енді тәуелсіздіктің шыңы деп болады тәуелсіздік пен жауапкершілік жауап ескендір жақсы сөзі бар бұл кез келген тәуелсіздік иә кез келген б еркіндік бұл жауапкершілікті талап етеді сен еркіндікті алып тәуелсіздікті грубо говоря алып сен жауапкершілік алмайтын болсаң ол анархия ол бассыздыққа апару қауіпі өте жоғары сондықтан да бұл тәуелсіздік күнімізді отыз жыл деген оңай емес құдайға шүкір отыз жылға талай енді ойнап күліп жеттік деп ойлаймын мен иә арамызда болды әрине қиындық бірақ енді жалпы бөлімі мысалы үшін там сссрдың алғашқы там отыз жылдығын алатын болсаң ол жерде енді ашаршылығы бар революциясы бар соғыс болды там репрессия болды былай қарасаң енді бізде енді енді біз енд оны салысырамыз ғой басқа мемлекеттең кімен салыстрамыз қазақ хандығынң алғашқы отыз жылдын білейізғой қалай болғаынш бірақ біздің оыз жылдығымыз шымен құдайға шүкір әдемі блған сияқты құдай қаласа осы о тәуеліздігіміз баянды болсын деп әумин тілеймін айтқаныңыз келсін тәуелсіздік дедік қой тәуелсіздік маған не үшін керек не үшін мен тәуелсіздікке ұмтылуым керек деген сұрақ болды да ковиддің кітабы осыған әдемі жауап берді мен үшін ыіы әртүрлі модель бар адамның өмір сүру моделі соның ішінде өзара тәуелділік деген модель ең тұрақты модель екен де сыртқы дағдарысқа сыртқы сынақтарға өзара тәуелділік деген тәуелсіз адамдардың бірігуі яғни мен тәуелсізбін сіз тәуелсізсіз осы екі тәуелсіз адам біріксе бұл ең тұрақты модель дейді да өзара тәуелді тәуелділік модель бұл отбасында да тура солай да мысалы мен баламды тәрбиелеген кезінде оның барынша өзіме тәуелді болуын емес кейін мүмкіндігінше 16-18 он сегіз жасында менен түгел тәуелсіз болатындай қылып тәрбиелесем өзім сол моментте оған тәуелді емес ол менің өмірім мәні емес өзім тәуелсіз болатын болсам екеуміздің тәуелсіз құрған жаңағы қарым қатынасымыз мен да жаңағы ең мықты фактор деп ше мынандай сөз бар ыыы ә, әлихан бөкейханның ә, біздің жұрттың дейді яғни ә, қазақтың бостандық ісімен шаруасы болмаса бостандық ісін түсінбесе реттемесе сол бір бостандыққа тәуелсіздікке ұмтылмаса онда тарих жолында тезек қалады дейді да ә, яғни былайша кезде тарихта атымыз қалмайды деп тұр ғой еі білмеймін мен өзіміздің ішкі стратегиялық жиналыста да қалжыңдап айттым ғой енді тарихта аты қалуы мүмкін бірақ ол инстаграмдағы сторис немесе браузердің тарихы да шынымен тарихта ат қалу үшін де сыртқыдағы дағдарыстарға тәуелсіз болу үшін де бізге сол бір тәуелсіздік керек сияқты да ішкі тәуелсіздік иә өзара тәуелділікті құру үшін тәуелсіздік керек ә, енді бүйтсек бір жыл бойы мысалы құлан мырза сізден бастасақ ә, есте қалған бір нәрсені айтасыз маған мынау өтті мысалы спикерлер болды өзіміздің әңгімелеріміз болды бір ай бойы бір жыл бойы не стегеныд соны қысқаша әрқайсымыз бір қозғаймыз қысқа қысқадан қозғай берсек сіз айтсаңыз мен айтсам деген сияқты бір бір минута қазір м сол слочснып отыр көтереме сіздің энергетикаңызды қолдырсын олз болды өйтіп др өйтіп қалдыра беріңіз не қылмаңыздар қимаймыз көрсін мен <рлубер> жүндей алатын болдым қолынан бірнәрсе келеібірее кім бастайды құлан құла құлан мырзадан есіңізде қалған мысалы ең бірінші есіңізге ттб деген кезінде қай эпизод немесе қай ой есіңізге түседі енді мен бір жылдың жи... ішінде қанша мен бір жи... қанша бізде отыз қанша выпуск болды отыз сегізінші выпуск болды оның бір төрт бесеуіне қатыспаған шығармын қалғандарына қатыстым сол бірақ төрт бесеуі маңызды маңызды спикерлер келген кез болды бірақ есімде қалғаны маған марғұлан ағаныкы болды ол өте көп просмотр жинады қазір бірінші орында ғой деймін алты жүз қанша мың просмотр ол кісінің енді прям есімде мен ана жерде отырып алып өзім осы студияда түсірдік по моему тура осы жерде түсірдік тура осы студияда түсірдік отырдық марғанаған ағаны тыңдап отырмын бағанағы ақшаның ыыы ә, бөлгендегі ұнады да енді айтады ақшаның адамдардың ыыы ә, айтады ғой м ұстап қалғысы келеді бірінші типі болады ақшаны адам тек қана ұстап қалғысы келеді ол өзіме ала берсем ғана деп ойлайды деп екінші типі болады жаңағы ол ыыы ә, ол ағынды ағып жатқандарды сол жақтан ала береді ал үшінші ыыы ә, типі болады ақша табатын адамдар ол сол а -а -а ақшаның қай жақтан бұлақтан ағатынын біледі да яғни өзін дамыта береді деген мыслді вот мені прям прям жарып жіберді содан кейін мен өзімді ыыы ә, осы жылы енді кәдімгі зерттеуге өзімді неге арнаған болатын вот марғұлан ағаның несі маған қатты яғни сол кезден кейін сіз ақшаға осы табысқа деген кішкене иә көзқарасым вообще өзгерді да өйткені кәдімгідей енді сол выпускті қайтадан қараса болады сол жаңа айтылған ойы маған жаман өтті сол жерм осы не қалай толықтыра аласыз ба жаңағы осы ойды жаңағы марғана аға айтқан сіздің өміріңізге қалай әсер етсі болы енді марлан аға енді бізенд тыңдап жүрген әңгіме болғаннан кейін көріп жүрген әңгіме болғаннан кейін бірінші рет естідік жоқ ақшаға байланысты енді окей иә то есть бұл жерде қалай айтсақ болады философиялық трактат қой енді өмірде қолдану енді м ақша инструмент деген сияқты әңгіме ғой там адамгершілік там жомарт адам бай адам деген сияқты байлықтың көзі қанағат деген сияқты ән ғой енді примерно сол деңгейдегі үлкен не деп ойлаймын бірақ енді он өмірде қолданыш үшін қандай енд өзіңе ақша сал деп мен түсіндім мысал үшін бірақ соның арқасында рқаында ен соданкейін деп алмаймын бірақ сол марған ағанымен соңғы сөйлестік қой нег балқашқа барып шынымен өзіміздің бизнесімізге там мен қазір мысал үшін мақтанып айта аламын мен ш инфобизнес мен там бизесім деп айта аламын да бұл адама айта алмайды мысалы үшін сондықтан марған ағаның именно то есь көз деге қай жақа болды это сен өзіңе саласың өзіңнің неңе өзіңнің біліміңе психикаңа ментальностіңе болмаса там қасыңдағы командаңа сонда ғана сен өсетінінң үсі түсіндім то есть иә жақсы марғұн ағаның маманы ғой ми ми жару деген бірақ енді ол ми жарылу это не значит что сен о қолдана аласың оны жаңағы жоқ соны осознавать жетеді ғой оғаншы соны қуаныш мырза сол жерде толықтырды ғой ақшаны қай жаққа бір бес жаққа жұмсау керек деген бірінші по моему қарым қатынас болды қарым қатынас адамдарға екінші қуаныш мырза Ә, бағанаға, бағанағы денсаулыққа деді физикалық денсаулықттарға ә, жаңағы стоматолог болсын басқа нәрсе болсын қазір қуаныш мырзаны көріп жатрсыз бл жерде гормондар витаминдер ә, үшінші салатын нәрсе өзінің физика ә, неңе деді психикаңа деді, өйткені біз негізі ана нәрсе мойындасақ бізде көп нәрсе орнына келетін сияқты біз неадекватпыз деп мойындасақ өзіміз өйткені көп адам проблеманың бәрі біз адекватныймын дегеннен болады ғой мен қызық нәрсе айтайын ба қай жылы ыыы дениал каннемен риче тайлертайлер екі мың он сегізінші жылы ы рич тайлер деген экономист алд ол теория выбора деп айтты ккто бір не туралы айтты экономика саласындағы и ол не үшін алды білесіз ба нәбель сыйлағы бүкіл адамдар неадекват деген дәлелден ғой ол то есть ысал үшін типа контринтуитивно шешімдер қабылдайды да оны немен анау үлкен іі олтүстік бар ғой сол жердегі ана брокерлердің несін қарағанда то есть ана бүкіл бүкіл несі цифра говорит мынаны істеу керек олар ана неадекватны нәрселерд істеген да то ест сол үшін ол кәдімгідей нобель сыйлығын алған ричард тайлер деген кісі үлкен ғалым екі мың он жеті он сегізінші жылы иә сосын қуаныш мырза осы жылы сізден главный алған бір кәдімгідей бір мен өзім таң қалған бір нәрсем ол хоббиға ақша салу деген осы жылдан бастадыңыз ау деймін өйткені мылтық алдыңыз мотоцикл алдыңыз джип алдыңыз адам басына келмейтін білмеймін бір, бір, бір анау идеялар қайжақтан келгені ыыы ә, біз мейірбек мырза екеуміз сөйлесіп отқан кезде мейрбек мырза айтады да Ө... қуаныш сондай нелеріне таңқаламын дейді да жаңағы фантазияларына өйткені сіз анамен түсіндіріп бересіз ғой адам егерде өзінің хоббиіына ыыы ә, ақша салмаса өзін оған ыыы ә, тек көңіл бөлмесе ар ә, жағында да табысы артпайды деген и одан бесіншісі кетді шығады жаңағы ақша салу кер ақша алып беретін қабілетерге иә қабілеттерге осы мен ойлаймын базовый фундаменталды осы бес жақа ақша салу керек деп ойлаймын потому что қалған жағы ақша өзі оң кетеді мысалы үшін там ыыы достара п неге подарок беру деген ол оңай саяхатқа оңай кетеді ақша оған қатты көп нәрсе керек жоқ бірақ қарым қатынасқа ақша салу мысалы үшін кейде болады мен өзімді қазір мысалы үшін білмеймі там б кейде вот клубика әкемі ше жетпей тұр ешкімгеше то есть кубика алып келесің таратасың тот алып келесің тарасың деген сияқты ол вообще бір алып келесің ет алып келесің таратасың то есть ол саған негізі бүйтіп оған ойың өзіен келмейді бірақ мысал үшн там бір етке солын сөзің қанша бес жүз мың кетеді ма оны өзің жемеуің мүмкін таратаың бірақ ол қарым қатынас салынған ақшалар да бұл кейбір қарым қатынастар иә кейбір қарым қатынас әңгімемен общениемен шешіледі кейде в основном жалпы н бірақ кейде ақшалай бір хадия дейді ғой пайғамбарымыздың хадисі бар ғой сендер сыйлық беріңдер араларың жақындассын дейді кейде ол салу керек та да, ол без повода салу керек болады сол кезде бірақ қарым болған ол емес бұл анда қарым қатынас құру үшін мысалы үшін коммуникация курстары болуы мүмкін да то есть әйеліңмен там әке шешеңмен мен ойлаймын қарым қатынас бұл өмір қарым қатынас болмаса ештеңе болмайды қарым қатынас бұл ақша на топошылау мен сол үшін бұл қарым қатынас прям кәдімгідей бұл өзінен өзі пайда болмайды то есть қарым қатынас бұл өзінен өзі пайда болып кетпейді ше бұныаны біз бл иллюзиядан құтылу керек деп ойлаймын да екінші өзінен өзі пайда болмайтын нәрсе бұл бұл денсаулық өзінен өзі жақсарып кетпейді ол денсаулықшы оған күш салу керек там айналысу керек психика өзінен өзі жақсы болып кетпейді ол психика он жасымызда алған нәрсе қалып кетеді да біздің ше хобби өзінен өзі пайда болмайды хобби и ақшалы қабілеттер өзінен өзі пайда болмайды кеше айдан рахымбаевтың керемет сөзі бар кез келген жетістікке дайындалу керек дегенше егер сенің денің сау қарым қатынасың жақсы психикаң нормально сүйіктісң бар то есть нергия алатын жерің бар ақша алатын қабілеттерің болатын бос мен ойлаймын иә бәрін беретнырысты берді ала тағала бірақ мына адамға рық қарса көбірек берген сияқт да осы нәрселермен дайын болад ғой адам ғо адам оса дайын болады иә при этом мының бәрі жай жай құрасыратын нәрсе ғой қуаныш бар сізде не есте қалды мысалы ең қатты есте қалған менде екі сұхбат бірақ ыыы біреуі бітпей қалды сол үшін мен екіншісін таңдаймын біріншісі бұл рауан ағамен болған сұхбат бір рауан ағамен болған сұхбат мен ііі руслан жақсы көремін танимын мен әңгімесін естіп жүргеннен кейін ол енді маған таныс әңгіме мен үшін бұл бірақ көрерменге мықты болды өтті иә ыыы мысалы үшін марған аға өте жақсы көремін жақсы араласамыз мен естіп жүрген әңгіме құнсыз деп әңгімеге келмейді бірақ есжаңаен адам болса бірінші рет естіге талып қалғаын мен например таізге жаңалы иә нұрлан қоянбаев супер я оны дубайда айтып берген де иә yeah, дубайда айтып берген там бірақ мен үшін жаңадан именно да, сол контексте жаңадан болған рауан аға болды бірінші орында бірінші орын емес бірінші, бірінші кейс бір рауан ағаның әңгімесі сұхбаты мен ойлаймын может менің болмса сіздің там жүргізуші ретінде екеуіміздің қателіміздің біруі біз до конца аша алмадық деп ойлаймын ну солай болып қалды мен мысалы үшін аяқталмаған шығарылымдардың бірі содықан ол отпадает мен үшін ерте қазір ең қатты пайдалы болған маған қатты қызық болған бұл ыыы ескендар болған сұхбат выпуск ма қатты мен қатты мен кайфовать еттім қатты мен не алдым өзіме мағ пайдасы болды енді басқа адамдар қатты білмеймін түсінбейді бірақ маған қатты өтті потому что тағы да бір рет там бала тәрбиесі содан кейін мысалы үшін мен там балалармен уақыт өткіздім т содан кейін там артемнің там айтқандарын не қыламын мен там керемет әкемін деп айта алмаймын бірақ керемет әке жоқ шығар ескенамы иә дұрыс па бірақ керемет әке жолында күш салу керек шығар деп ойлаймын мен мысалы үшін өзімнің функциямы Ғым, мінсіз жаңағыдай керемет әке болуға ұмтылу менің ойымша ең бірінші қателік сияқты ондайға ұмытылып керек емес қандай әкесің болмысың өзің болмысыңды өзіңді алдамай өйткені қарашы сізден басқа ешкім айсұлтанға әке бола алмайды ғой яғни оның әкесі болсаңыз менің ойымша жеткілікті сияқты да сол бар бүкіл болмысымен бар білмеймін ерекшелігімен мүмкін кемшілігімен ешқандай мілсіздікке ұмтылмай ақ мен мысалы үшін жоқ мен қазір өзімді ыыы ә... балалармен өткізуге айтып атмы ғой күш қарым қатынас сияқты ғой ол өзіненөзі келмейді да то есть өзінен өзі бір күн қарасаң балалармен мықты қарым қатынас құрып кете алмайды екенсің да мысалы үшін ы кездейсоқ болмайды ештеңке жоқ кездейсоқ болады бірақ баланың жаңағыдай кеше нені көрдім сіздің тапсырмаңыз бойынша король ричардты көрдім бе красавчик иә то есть на мә саған фильмді көру керек деп ойлаймын король ричардті көрсең иә ол енді і мен ондай тәрбие жүйесіне мен қарсымын қатты қинау жоспарлау балалар үшін шешім бірақ анау контекстте ол ең соңғы немесе жалғыз шешім сол болған шығар анау когда бәрін гетті там түрме там наркотик болған кезде мен ойлаймын ең дұрыс шешім сол ғана болған шығар деп ойлаймын да мен сондықтан ыы именно балалармен қарым қатынас ол өзінен өзі пайда болмайды өзінен өзі пайда болса жаңағы көршісі бар ғой ыіі жезөкше де қызы өзінің қызы жезөкші бірақ анаған қалай балаы тәрбиелеу керек екенін айтады да анау ашуланып келіп айтады да сен напомни қызың сенің қай бұрышта тұр қазір депші сонымен әңгіме болады ғой то есть иә өзінен өзі кездейсоқ болса осылай болады егер сен кездейсоқ кездейсоқты өзі кездейсоқтық емес қо жоқ негізі кездеқ әе бір есін жинасаң деген ғой бір есін жинасаң қызың оказывается там біреуі көшеде там біреуі наркоман болып біреу атып кеткен болуы мүмкін да бірақ өзінен өзі көзіңді ашсаң мәссаған балаң бір қарасаң балаң гарвардта жүр деген әңгіме енді болатын шығар бола ма білмеймін да но бірақ қс болаы андай кішкене негативті мағынада бірақ жалпы екі мың жылы біз әріптестерімізбен қарттар үйіне бардық та алматыдағы сосын ана жердегі оқиғаларды әңгімелерді естісеңіз енді адамдар көзіне жасалатындай оқиғалар да жаңағы нелері зейнетақылар түскен кезде неше түрлі көліктер келеді осы жерге бір қарағанда иә да, зейнетақылары алы кеткеннен кейінжоқ болып деген сияқты н жердеі іерге былайақанажауға болатын сияқты бір бірақ менде жанашмада сосын мен әріптестерім айтады не деген жаңағы қатты жүрексің сен қалай сенің жүрегің жібмейді деген сияқты айтамын да бұл кісілердің бұл жерде болуы ол андай кездейсоқтық емес қой белгілі бір себептерден кейінгі болған туындаған салдар ғой сосын арамызда сондай бір диспут туындады да мынандай ұсынысқа келдік баланы тану деген тест бар соны алып көрейік деген сияқты тест алып көрдік 86 алты пайыздан астам қателеспесем сексен алтыдан көп пайыз кісі баласын танымайды яғни yani, бірге тұрған бірақ танымайды да мынау қалай айтайызшыд сонда кәдімгі тест идея келді сосын тестал алдңыздар ма әдімгіе барып қана адам алдыңыздар жқ сол жерде жүрміз ғой сол жерде есімде жоқ қанша кісі бір еуден астам кісі қатысып жаыр ғой идея неде идея сен сонда баланы танымасаң оның ішкі арманын мүмкін қорқыныштарын білмеген болсаң сен квартирантсың да бірге тұрып жатқан жай ғана бір пәтеріне іру ұрмайды дейді ғой сенің иә қарт бөлмелес иә қарттар үйіне бару негізі ең жақсы сценарий ғой сен үшін сол кезде ше и мен ойлаймын да біз қазір енді анау білмеймін қарым қатынас тақырыбына бағ қосатын болсақ әсіресе балаңмен қарым қатынаста ыыы шартта та үйрену баламен қарым қатынас құру өйткені ә, бұрынғы мысалы сіздерде қазір егер біз ата анамызбен қарым қатынас әлсіз болса да мүмкін көп дүниені ашып айта алмасақ та біз ол кісілерді қарттар үйіне өткізбейміз yeah. неге өйткені бізге ұят болады -от деген отсандай қоғамдық институт әсер етеді бізге mm -hmm. біздің балаларға ол институт әсер етпейді оларда ол институт жоқ ойбай oh, қарым қатынас жоқ па онда баратын жеріміз белгілі бе сият ойбай ой, не ана олар жоқ ондай инттут ұят болады деген енд мысалы қарапайым қараңыз сіз ауылда өстіңіз асада өстіңіз сіз көшеге шығасыз сіз көшеде бәрі сізді бір -бір таниды бірін бірін таныстан ана сіздің түсінігіңізде қоғам кең ғой а ә, қазіргі ә, мысалы көбі қалада тұрады ыыы сол жаңағы өзінің қаласының емес көрші есіктегі кім бар кім жоғын білмейді ғой сәйкесінше оның қоғамы қысқа да кішкентай ы ә, қазіргі балалар үшін мысалы көрші мен туралы не ойлайтындығы бәрібір ұят болады деген институт жоқ та потому что ол адам тұлға жоқ өмірде ондай танымады о танымайды жай ғана урбанизацияда урбанизацяұят болу ұят болу деген нәрсе үйрену ұят болу деген қорқыныштың жаман жағы бар жаман жағы жоқ оның жоқ жоқ жаман жағы оны андай мысалы үшін елдер не ойлап қалады деп бір бизнес бастамай қалуы мүмкінсің сата алмауы мүмкінсің деген сияқты әңгеме ғой сылтау ғой ол кезде жоқ иә то есть бұл факт ретінде айтамын да бірақ негізі жақсы жағы көп жақсы жағ өп ы кеше мындай болды да айта берейін ба ай бір зат қосаңншы ға бұл жерде қараңышы мен кейде ұяламн дейді ғой негізі ол ұялу деген өте күшті қасиеттердің бірі ғой көп адам ұяттан арылуға тырысады конечно а мен, өз жүрде жоқ, мен, өз жүрде мен шығып ол жерде ұятты айтып тұрған жоқпын мен ол жерде ұяңдықты айтып тұрмын да мен халықтың алдына шығып сөйлей алмаймын ұяламын ол ұят емес қой ол олұяңдық мүлдем бөлек проблема да ұяң деген ол тормоз грубо говоря жоқ менде мысалы ы ескендір мырзамен келісемін мен қазір мен әке шешемді кінәлап отырған жоқпын бірақ олар ол уақытта жұмыс істеді менімен мысалы душевно отырып сөйлес бізде өткен ұрпақты айыптауға ешқандай құқық жоқ олардың заманы сондай болды иә бізде ондай болса не факт что біз олардың сияқты сыйлалатын едік иә олардан төмен болуымыз мүмкін да содан кейін мен қазір өзім байқадым қазір өзіммен жұмыс істеп барысында мен адамдармен прям близкий отношениян қорқады екенмін білмеймін да вот сол жақтан бір опасность көремін да сол үшін мен адамдармен қазір қарым қатынасымды жөндегім келіп жүр адамдармен сөйлесу ше мен ыыы ә, прям сөйлесу маған қиын да бір мысалы сөйлесіп бір адаммен даже бетпе бет, -бет сөйлесіп бара жатқан кезде бір уақытта мен андай мен мына жерімде бірнәрсе тұрып қалады короче сөйлесе алмай қаламын ше сол сол кішкентай кезімнен туған ойым қазір маған өте маған да өтіп отыр қазір өзім мен балаларыммен жақсылап сөйлессем оларда ондай проблема болмайтын шығар деп сізге қай не не ұнады мен ойланып отырмын бағанадан бері не ұнады деп жалпы мынау байқаған әр спикер әртүрлі да яғни бір жетістікке жетудің бір нақты бір жолы жоқ негізі қайсысын қарасаң біреу үнемдейді біреуі наоборот үнемдеме дйді біреу үнемдейді біреубіреу болма дейді біреуі анандай әрқайсысың әр түрлі әркімнің өзінің жолы и өмірі сонысымен қызық та алла әрқайсымыз ерекше қылып жаратқан и әркімнің өзінің бір жолы бар да ос сол жағынан қарап и мен өзімше спикерлердің бәрін ұнадым и так ә, біраз нәрсе түйдім бірақ өзіміздің арамыздағы маған ең қатты ұнағаны мынау отбасы салығы қатты әсер еткен маған тін иә шығарылымдардың бірі анау ыыы ттп арқылы көп уақыт айта алмай жүрген ойларымды айта алдым да осы жақташы мысалы шы отбасы салығына вопросына қатысы келген мысалы ең бірінші бізде қатты не стеткен негізі сол тақырып болды ғой бір тақырыпты кім ойда сол тақырыпды біл керемет тақырып ғой иә бі андай бір әдемі терминдердің бір сөздердің бір қатарына кіріп кетті ғой отбасы салығы деген сол сияқты шынымен маған өзінде бір анау айта алмай жүрген іштегі жүрген бір вопрос болды сөйтсем ол көптеген адамдардың екен да маған шынымен сөйтсем ана басында өзіңде ғана сияқты болып көрінеді ғой бір ол проблема басында қорып айттық қой қысылып қысылып қалай болады екен қай қабылдайды екен сөйтсе қоғамның бәріне сондай көп екен да ондай адамдар маған ең қатты әсер еткен і содан кейін мысалы менің іыы одан кейінгі бағдарламада айттым ғой у же анам жаңағы өзінің сіңілісіне айтады да жаңағышы егер сенің балаң дейді жұмыс істеп жаңағы тренингтерге барып жатса рұқсат бер дейді да ақша сұрай берме дейді иә мен ойладым ну нәтиже осы шығар деп ші яғни әйтеуір р өмірге әсер етіп отықаны супер сіз ескен мырза не түсін қай выпуск шығарм сізге ұнайды есіңізде қалған немесе мысалы ұнамайды деген эпизод жоқ сияқт жоқ ең қатты ұнағаны ғой ең қатты ұнағаныесзде қалған менде мынау бір ттб ға қатысты мынандай бір не бар да естелік ол ыыы мен ең бірінші қатыспаған біз түркістанға барған кездегі эпизод болды да сол уақыт болды дейінші өркен ағамен ба иә сіздер өркен ағамен болған кезде ол жердее емес қой болды ыыы жоқ ол жерде мен мынаны айтқым келіп тұрғаны ыы біз түркістанда жүрген кезде орта жастағы жасы менен үлкен кісілер келіп амандасып жатты да біп бірақ себеппен құдайдың қалауымен түсінікті бірақ ттп ның себебімен адамдар келіп амандасады да андай немес әдеттегі тренингтен кейінгі бүйтіп келіпе суретке түсейік емес жай ғана келіп рахмет деп ше үлкен кісілер орта жастағы кісілер мен ананы көрген кезімде кәдімгі таңқалдым да ның сондай әсері бар екендігіне және бір андай үлкен жауапкершілік сезіндім да мысалы біздің әрбір айтып жатқан сөзіміз мүмкін беріп жатқан кеңесіміз өмірден алған тәжірибеміз былайша айтқан кезде ол бөліп жатқан уақыты мен энергиясына лайық па деген сияқты ше ттб десе менде бірінші кезекте сол бір естелік есіме түседі күшті нәрсе шынымен мысалы инстаграмдағы аудиторияға қарағанда оқырмандарға ның аудорясы мүлдем басқаша да кездескен өмірде ші өте керемет иә анау бір і бағана неге бардым доса пуман магазин ашылған да барсам сөйтсем сы жерде сатушы жігіт соның ны көреді екен сіздер ана жаңағы подкасттағы ттвдағы жігіттер емес пе анау мәдениет сөйлейді д и сен ны көрген адаммен сөйлескен кезде тақырыбың общий да қайсы тақырып көп ұнады жаңағы қайсы сөз өтті марған ағаны өтті дейді анау жаңағым омар жалиллыкі өтті қоянбаевтікі мынандай болды деген сияқты и общий тақырып и сенің әңгімең біттпейді ғой кемі сөйлесе береміз өткенде андай болды да қуаныш жаңағы машина жаңадан алған енді сигнализациясы кішкене қуып қалды да қуаныш мырза екеуміз қалада кішкене серуендеп жүргенбіз сөйтіп сигналляция ойнады да тоқтап қалды машина жүрмейді ары қарай қуаныш мырза екеуміз енді ә, шешейін деп жатырық бір кісі тоқтайды да аман амандасады қуаныш мырамнде амандады қуаншмрза енді о настроениесі жоқ ана машинамен ары жүру керек ол түнде он бірде үйде түнде сосын келеді да ана кісі мөйтеді ғой ттв қашан шығады дейді ғойаниә н жерде сигнализация болып отырып ша ана кісі тт қашан шығады дейді ғой білмеймін маған ттв ның оқырмандары жаңағы көрермендер қатты ұнайды өзіме сөйлескен кезде де уже бәрін біліп отырады мысалы ттныңкорт иә бір қызығы ана біреусін көргенд екінші үшіншісін көре бересің ғой и адам қалай дамып кеткенін білмей қалады да сенімен бірге дамып жатады ол да ше иә кеше мысалы үшін бауыржан бауырымыздың қарап жатырмын да уже отыз қырық мың шыққан да например қаралым и әдетте негізі бауыржан бауырымыздың хикаясы әдемі хикая басқа подкастқа барса примерно бір екі жарым болмаса кейбір кейбір ықты кісілер бар подкаст жасайтын екі жүз елу промотр блып қалуы мүмкін да мың елу просмотр болып қалуы мүмкін просмотр болып қалуы да бірақ осы төрт тгі именно осы уже сондай даже қарапайым адамдарды алып кете алатындай аудиторияны оны қабылдайтынына мен мысалы үшін қатты қатты то есть не қатты қат, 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 қат ұнайды да өйткені әдетте ол қаралмау керек еді хабар агенттігінің несін салса бір сегіз жүз просмотр болатын адам ғой негізі негізіше қарасақшы бірақ осы ттвның контексті ішіндегі аурасы көрерменнің дайындығы даже сол хикаяны әшейі былай қарасаң айдаладағы химия пәнінің мұғалімінің хикаясы негізі өтпеу керек еді көп нормальный өмірде бірақ уже мынау кісіге мынау жамағатқа мынау әлеуметке ол қызық болып алып ма маған қатты керемет болды да ұнады былай қарасаң даже сол рон деген керемет фильм бар мұғалімдер арасында популярный мен ол фильмді көргемін арман мықты мықты фильм и сонда ар жақ бер жағына адам да и как бы рон клактар алыстап жүрген емес та жүр иә ондай и көп бірақ енді жаңағы кешегі король речард сияқты ғой сондай историялар көп бірақ енді бір әдемі историяны бір жеткізіп айту деген сияқты сондықтан мен сіздерге өте үлкен мен алғыс білдіремін қанайшыныме де керемт нәрсе үйін жасаса болады ма тб тб дейткен ол көрермендер иә иә әрине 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 өйткені әрин, мысалы әр. әрин, әрин. мен жаңағы сіз айтып отырсыз ғой уже мына көрермен бұрынғыдай тек қана атақты адамдарды қаламайды да иә анау өзі сұрап жатады ғой бізден ші мысалы маған көбіне жазады андай қарапайым адамдарды шығарып бір көрсетіңіздерші деп яғни yani, ізденгісі келетін көргісі келетін аудитория да осы жағынан қатты ұнайды маған қалайтын едім мен конечно жүз елу екі жүз үш жүз төрт жүз трендте болуды ше и нормальный ер мысалы үшін бір кейде ана марғұн ағай сияқты болмаса қоянбоевпен қайда шыққан кезде ішімен үміттеніп қарап қоямын ал трендке шыға ма екен деп ше енді пока шықпайды но қалар едім но түсініп отырмыз демек біз пока санымыз осы енді осы саны көбейту біздің жұмыс деген сияқты ғой енді сондықтан аз да болсақ сапалы, Ө... сапалы болған аудитория деп ойлаймын аз емес аз деп айтуға келмейді қазақстандағы ең үлкен мешіт қазір қанша он бес мың ба сазір қанша он мың ба қанша уже біздің көрермен саны бір екі үш рет сол мешітті толтыратындай же жетті деймін санға бұл енді н жақсылықтың нышаны ретінде ғой енді мешітте айтады деген мағынада береді ғой да бұл аудитория маған қатты не қалаын шығар бағанағы еска бір айтты не айтып жатырмыз осыны енді маркетингтік тұрғыдан ғой қаралым санынан бұрын бұл жерде бұның неше эпизод шыққандығы бір жыл өкпесі жеткендігі жобаның менің ойымша маңыздырақ сияқты да өйткені қазір мысалы ттбны қайталағысы келіп па мүмкін осындай бір дүниені ыыы істеп көргісі келетін кісілер бар ғой ютуб шоу ретінде олар мынандай ол е ойлайды да жаңағыдай бір ғана мені мазалайтын дүние бір жыл шаба ма бір жылға олардың өкпесі жете ма жетпей ма жетсе тура осындай немесе бұдан да жоғары нәтиже ала алуы мүмкін ғой олар Ә қазір шынымен де бізді ттв үлкен импульс берді деп қорықпай ұялмай айтсақ болады именно осы жанрға иә осы разговорный жанрда подкаст жанрында өйткені ә, ренжімеңіздер ә, бұған дейінгі үйтіб ә, тағы активній адамдарға мен ешқандай не айтқым келмейді ә, сын емес жалпы бұл жердеені әдетте қалай болады формат қалай еді хайп ол бір жаңаға тақырыпты қозғау болмаса бір көңіл көтеретін нәрселер еді бірақ саналы бір ойланатын бір формат д бұл ол жанр жоқтың қасиеті уағыздардан басқа енді уағызды енді бөлек категорияға алсақ болады уағыз ғана уағыз форматы болатын бірақ мынандай формат жоқ етін бұл формат келді құдайға шүкір енді орнықты и бұл формат қазір тәлім тв істеп жатырннетнет деп шығарып қояды кімде орта пайда болды енді орта бізбен бірдей ма бізден кейін ба мен айта алмаймын форматтар пайда болды бірақ орта үшғжғы төрт шықты шықтыә көп адамдар шыққысы келетін шығар кеше мен кімді көрдім ерікбай кім әлішер құран кім қыран сырым тағы кім еді думан деген бала Олар жақсы керемет нәрсе енді жалпы осы немесе осы форматта жүрген балаларда болса қандай кеңес айтар едіңіз жалпы қалай істеуге болады жоқ қараңызшы бұл жерде мен оны ойландым да ең бірінші біздің артықшылығымыз төртеуміздің бір жерде жинай алумыз а яғни бір жерде жұмыс асй аламыз өткені компания бір компания жұмыс жұмысжасағнан кейін бізге өртеуімізге жинау қиын емес егер сен мысалы қонақтар сұрайсы а сұрамайсың жігіттер жиналып кеттік ед чатқа жазамыз да жиналыа сламыз ертең мысалы тб деген сияқты ал егер сен ойлаңызшы әрқайсымыз әр, әр түрлі компаниядамыз әрқайсымыз әртүрлі жобадамыз біреуі астанада жүреді біреуі шетелде жүреді мысалы басын қосудың өзі қиын болады ғой яғни біздің артықшылықта осы жерде ме деп ойлаймын да бірінші артықшылығымыз яғни бәріміз бір жердеміз одан кейінгісі төртеуміз мысалы ыыы төрт түрліміз да мысалы әрқайсыларымыз яғни бұл жерде бір тыңдай алатын мысалы мандай бар да мысалы ең үлкен ағамыз мысалы қуаныш мырза одан кейін деген сияқты мысалы бір біріміз анау біріктіре алатын мысалы анау бір дұр... бірусөзі Сөз, сөзін, сөзін тыңдай алатын адам бар да мысалышы яғни иә иерархия бар и сыйластық бар да ал егер мына жерде әрқайсымыз әр, әр жақ қарай тартатын болсақ төрт адам келіп мысалы да ол мүлдем басқаша болады өйткені мысалы мен мысалы сізден қатты көрінгім келіп мына жерге қарай келсем yeah. сіз одан кейін басталады одан кейін құлан мырза шыққысы келеді деген сияқты ғой мысалы сондықтан өзінің арасындағы қарым қатынасты реттеп алмағанша бір бірін түсінетін осындай именно ә, серіктестер таппағанша вот ең бірінші құпиясы осы жерде деп да біздікінің ал одан кейін барып ішкі атмосфераны қалыптастырып алғаннан кейін барып оның ұзақтығы оның халыққа беретіндігі ол рөл ойне бастайды мысалы мына жердегі әрқайсысын уже біреуін алып асасаң уе басқаша боламыз ғой мысалы үйреніп қалған да мысалы сіз болмасаңыз мысалы сіздің қалжыңдарыңыз болмаса сіздің ерекше ойларыңыз болмаса ескендер мырзаның ғылыми жақтары болмаса мысалы бұл ақпарат ақа бұндай болмайтын еді жаңа айтады ғой кейде мысалы үшін қонақ келеді мен де тілім қышып жарысып кетемін кейде байқаймын да тілімді тістеп отырамын напримр то есть содан кейін бір ангена ауыраы мына кісі де сондай мысалы байқаймыз иә то е бұл кісі де айтқысы келеді бүйтіп шыққысы келеді иә ее айтқым келмейді мен көбіесе айтқым келмей қалады менң керісінше иә ә, ә, айтқым келіп тұрмайды керісінше де мен сөйлегім келмей қалады жоқ енді бірақ соны байқап тұрсыз ғой мысалы бір жерлерінде мысалы Бірсі, сәйкестік еместерін байқап тұрасыз бір иәсед сөздердің мысалы бір біріне жаңағы сәйкес келмейтін байқап тұрасызұ одан бөлек мынандай момент бар ыыы көп жағдайда мен түсінуге тырысамын бірақ мен түсінуге тырысып отырған түрім қарсылық сияқты болып көріні мүмкін жоқ бұдан былай бұны осы осыны всегда не қыламыз қонақ келсе осы сөзін қоямыз да бұдан былай өзіңіз ұстамаңыз иә өйткені мысалы үінкеше бауыржанмен неғығаныз ұнады маған там әдемі сұрақ болды бауыржанның өзі де жауап алып кеткен шығар кейбір сұрақтарына өзінің ше а былай қалай болды мына былай қалай болды дп айтып отырсыз ғой жаңағы о мен ойлаймын аудитория ондай андай пікірталасқа дайын ба менің ойымша әлі дайын емес кейбір қонақтар мен де ойлаймын әлі дайын емес сияқты көтере алмайды көтер алмйы бізде әлітұлға таластырып кетеді да пікір таласқа дайын болсақ мен мысалы білмеймін сіздерге бір дедіді қалай дейды пікір талас сосын тұлғалас тұлға талас дейд мен мысалы сіздермен ойлаймын да енді бір ішкі бір ұжымның аясында жүргенн кейін мүмкін таластыра аламын деп сенгеннен кейн кейбі қасылықтарымды айта аламн да мысалы айталық кісілер келген кезде онда бір қандайда бір а баса кигізіп жіберуі мүмкін наприер айтып кигізгеннен бөлек олардың кигізетінін кийгізбейтіні маған қатты қызық емес маған қызығы не аудиторияның қалай қабылдайтындығы ше мысалы екі қазақ отырып алып бастары деген сияқты қабылдап қалса а маған ол не керек те вообщефитнайның басында жүріп дұсіз ғой өте дұрыс иә сіз не вообще құпия қалай қандай көмек керек не істеу керек еді деп қандай кеңес бересіз ол сұрақтың негізгі сапалы жауабы мәкеңнен деп ойлаймын менде позиция мынау андай тоқтамай шабалу керек деп ойлаймын болды болды келдің ба иә көрсетілімге басқаға басқа осындай андай маркетингтік статистикасына қарамай бір бір жыл өкпең жетсе шауып беруге одан кейін барып қуаныш мырза формат маңызды ғой мысалы шы яғни біз бұл формат табу үшін қанша жұмыс жасадық қой мысалы сартан қарасаң иә біреу айташы қуаныш мырза сіз вообще красавчик екенсіз дейді қалай десе там инстаграмда келіп іі там галочкаңыз бар фейсбукта галочкаңыз бар и келдіңіз да ютубқа юубта күміс ютубқа кірдіңіз да дейді сразу жарып шықтыңыз ғой дейді да е жанім дегенш қалай екі мың он бесінші жылы ашылған ютуб канал қалай иә қай жақтағы жарып шыққан деймін да оның қанша формат іздедік бар ғой иә жаңағы форматқа байланысты мысалы ол адамдар даже тіпті осы форматты ала салғанның өзінде бұл форматқа жету үшін біз қанша программаларды құрбан еттік қой негізі ше сіздің мысалы бекер емес дегеніңіз қазақстанды аралап кеттіңіз мысалы да қанша бағдарламалар түсіремін деп одан кейін жаңағы бізден сізге деген бағдарлама шықты тағы да әйтеуір әртайыр мырза бір сұхбаттары шығыпжатты яғни біз формат іздеп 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 келіп бір жеткен кездегі да ал көбісінің осы форатқа ана бір келеді де төртеумен жиналып алып әңгіме соғамыз деген ол болмайды да форматемс иә yeah, иә yeah, ол формат карго Қа, эффект болады yeah. ғой ал формат табу деген қалай ол яғни формат іздену да ол сен мысалы мүмкін екі адаммен келу мүмкін мысалы да біреулер мысалы сұхбатпен д екі адаммен ақ әдемі не жасап жатыр да немесе бір адам сухпат өзі істеуі мүмкін иә бір адам өзі бір немен де сте мүмкін іміді кім бір бір yeah. адам істейтін жаа жақсы көретін топлес па топлес бір адам жалғыз істейді ғой иә иә кадрда бір адам кадрда жоқ қ қараңыз бір адамдық топ лес бар екі адамдық дуть бар енді кадрда үш адамдық там білмеймін да, не болуы мүмкін там то, тол жоқ тол, толық тол, тол, тол бар анау үш адам отырады кімдер төрт адам отырады жоқ чбдлар төрт адам отырады біз төрт адам отырамыз жарайды бес адам отыратын кейбір нелер болады то есть қанша адам отырса да в принцпе жұмыс істеуге болады бірақ формат формат деген не ол вообще осы біз ана бұл форматқа байланысты біз екінші жанда айттық қой обаз таңдау енді форма таңдау ше бұл формат деген нәрсе негізі бұл қандай нәрсе формат мен көп ізед қой форматты біз формат мысалы ә, мазмұннан шығады біз бергіміз келетін немесе сол жаңағы ютуб шоу бергісі келетін мазмұн мен аудиторияның қабылдай алуының арасындағы үйлесім ғой осы екеуі үйлескенде формат пайда болатын сияқты да кеше біз ұра не болды да вебинар істедім ғой сол вебинарда мынандай бір сұрақ болды манаге керемет бір сұрақ болды мынандай сұра н деді да типа бір адам мен дейді пицца жасаймын дейді пицца жасаймын и пицца жасағанда он сағат бойы жұмыс істеймін дейді Өй сөйтемін да мен жүз елу мың айлық табамын дейді сөйіп санатық әке енді енді интернет маркетинг болғаннан кейін интернет маркетинг жарнамасын істеп жатырмын бірақ мен формат мәселесін мысал бергім келеді да айтамын қарашы мына ғой иә жүз елу мың теңгені он үш сағат обычно екі күн жұмыс істеп екі күн демалады бұндай hmm. кісілер ше он үш сағатты көбейтесің он бес күнге жүз сағат болады жүз мың теңге айлық бөлесің жүз тоқсан беске қараңыз баке жеті жүз ә, алпыс тоғыз теңге шығады екен сағаты жұмысаң сағат енді қанша жыл тәжірибем бар үш жыл тәжірибесі бар сөйлесіп сөйлестіп сөйлесіп айтамын сен мынандай нәрсені істей алсаң қалай болатын еді деймін да мысалы үшін әкелерге тек қана әке мен бала немесе әке мен қыз бұл бір күн болады әке мен бала әке мен қыз дегенше ше сөйтіп сен шоу істейсің какой то шоу дейді ғо шоу и бұл пицца мастер классы болады да пицца жасайсың бірге мастер класс жасайсың екі сағаттық там бұл жерде какй то тәлімдік бағдарламасы бар екі сағаттан аптасына екі рет адам жинайсың он оннан жинайсың н допустим там он тоғыз мың теңгеден там жиырма қанша теңге болса саған жинайсың и санап бердім да менші там там уловно говоря там айттым да давай жиырма тоғыз мың теңгеден көп емес қой сол жиырма тоғыз мыңн он адам болады он адам, адам аптасына сен екі рет істейсің и соның оны төрт апта бар екі миллион бар давай осының бір 70 сенік болсын оыз процент па қырық процент қалсын демін да давай отыз бес процент қалған болсын аренда арндаңнан бар саған қалтын ақша ы жаңағы қанша екі миллион ү жүздіңекі миллион үш жүзден почти жеті жүз елу мың теңге қалады жеті жүз енді бөлек сен екі сағаттан жұмыс істедің аптасына екі рет төрт сағат төртті көбейтесің төртке он 16 сағат он алтыға бөлесің қарайдмн да қырық теңге шығып hmm. тұр то есть тура сол навык қабілет басындағ тәжірибе бірақ формат дұрыс болса уже там қырық алты мың теңге жұмыс істеу мүмкін то ес он үш сағат жұмыс істеп жүз елу мың теңге табуға болады ос он алты сағат жұмыс істеп ыыы ә, несіне бір айда ана айына жүз тоқсан бес сағат жұмыс істеп атыр ә, ғой ы не табуға болады да жеті жүз мың теңге табуа болады бұл қандай нәрсе бұл формат и жаңа айтамын да бірақ формат өй, бұл формат жасу неге кедереі саған қабілет кедергі деп ше. мен оны ойлаймын осы мен білмеймін келесі жылы қалай бір мүмкіндік болдын болса бір ақшалып келетін қабілеттер туралы талқылап сөйлесу керек шығар деп ойлаймын келесі жолы бірақ анау дұрыс формат адамның өмірін бар ғой қатты бір не қылады ғой қалдап айтсам болады шекелендіреді форма береді де қатты бір то есть ол шешіліп тастайды форатшы форматтың кеде қате болса адамдар өзін формат адам шектейді ғой негізі хочешь не хочешь ол бизнесте де формат бар ол осындай бізде формат модль деп аталады иә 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 мысалы неде де өзіңіз бар видео осындай программаларда да деймін да мен бұна айтып жатқан кезіңізде не есіме түсіп тұр да ана кетігін тапта бар қалан дейді ғой енді он ана кірпіштің мысалы бір бос орны болса сен кірпішсің бар да қаламын деп тұр да бірақ енді кірпіштің бір пішіні бар қатып қалған тік төртбұрыш бірақ өмірде олай болмайды ғой ол жерде жаңағы сенң бір мысалы қоғамың бар болатын болса қазақ қоғамы немесе жаңағы бір компанияң бар болатын болса сол жерде қандай орын бос тұр ол жұлдыз болуы мүмкін ол ромб болуы мүмкін әртүрлі сен соған қарай өзіңді икемдеу яғни мазмұнды икемдеу осы формат сияқты да яғни формат осы жерде шешуші фактор атқарып кетеді да ә? мен форматты таба алсам автоматты түрде м табам. одан кейін тағы бір мықты нәрсе бар ттның бізге қатты не істеп отқан ол жәнібек мырза мен айдархан мырзалар осы видео түсіріп кадрда көрінбейтін кадрда көрінбестен кәдімгідей әрі монтажын жасап андай душ қойып деген сияқты не барысында иә әртүрлі ол да қатты әсер етеді себебі мысалы иә өйткені көп адамдар шынымен қатты бағалайды өйткені сен беріп ватқан контент әңгімең жақсы болуы мүмкін бірақ дұрыс уақытында дұрыс бояламаған болса жаңағыдай сен даусы иә дауысы дұрыс болмайтын болса онда ол уже қанша жерден қанша мықты айтсаң да уже ол да әсер етеді деп ойлаймын да л продакшн иә артында тұрған продакшны жалпы бір жылдығымыз құтты болсын мырзалар сіздерге рахмет иә oui. yeah. көріп отқан сіздерге де oui. мың алғыс құрметті көрермендер қуаныш мырза енді ә, бір жылдықты осымен тәмамдасақ иә ah, бүгінгі yeah? бағдарламаны бірден бар ма беретініңіз не беремін не берейін не берейін не берейін мүмкіндігінше с жұмсақ айтып отырып атырм деп жоқ менде шынымен анау керемет мынандай бізде мөріш шығарамыз деп армандадық айтады ғой обещанного ждет қалай өды два года дейд ма три года ма ә, біз енді шығарамыз деп ойлағанбыз шығардық деп ойлаймын да мына алаңдама деп аталады оың тағы да бір тағы екінші түсі бар суретін көз шығарсақ болады отыз жылға отыз жас деген осындай бір он мүрш біз дайындап қойдық сатыламын ы сатып аламын оны кісіге е бі шартынды қазір ресемі айтады қандай шарт екенін бірақ сатып ала сатып аламын дейтін болса төменге сілтемесін қоямыз магазинге всерно сатып алсаңыздар болады қатты бір қымбат мағынада емес бірақ енді осы ттның несіне байланысты тәуелсіздікке байланысты аңдама дейді то есть алаңдама бәрі жақсы болады дей ма и отыз жылдықты отыз жылдықа байланысты и шомба бизнес жақта несі логотип болу керек енді қазір дайын алып шықтық осы түсі бар е көк түсі болу керк осының тура бар жоқ көк емес брдоы бер салашы бардовый бір көрсетсе бар болса бар болса шарттың қазі айтады бірақ ол шарт айтқан кезде мынандай керемет осындай түс бар құдай қаласа біздің сыйлығымыз осы болатын шығар алаңдама деп едім керемет л эд дейді дейді иә оңай ма мынаны енді осыны құдай қаласа есі қалай шарт қандай андай тығырыққа тірей салуның шеберсі менің ойымша сіз осы тығырыққа қанша рет тіреліп тіреліп уже үйреніп қалсаңыз дайындап дайындап отысаңыз алдын ала қанша тырысса да тіреле алмай жатыр ғой йла алаңдама кімге немесе неге алаңдамау туралы ойыңмен ойыңе бөлісін комментарийде иә осы жерде комментарийта жазып қажеті жоқ иә білмеймін оны осы жерде жазсын коммент дұрыс шығар иәкомментаймс и то стоппен ба лайкпен ба лайкпен иә лайкпен ең топ ыыы ә, там осы он лайкты аламыз болды и ешкімге цвет таңдау құқығы жоқ қай беріледі сол цвет беріледі болды анда ертең еншіп қалмасын и размер алаңдамасын түсінде да де размерде алаңдаасын <laughs> алаңдамайды өзіңіз ұстап қалсаңыз басқа біріксе, Біз, яғни, бір кісі кететін болады бізде подбрем конечно постаремся болатын нәрсе сатып алмын дегн кісілер болды ма тбіне өтіп алса болады сыйлықтарымыздың бәрі келдік тағат мырзаның да сыйлығы келді деп ойлаймын америкадан америкадан келді тағы да тәуелсіздік күні құтты болсын мырзалар сіздерге де рахмет бір жыл бойы өйстіп тоқтамастан уақыттарыңызды бөліп келіп осынай көрермендермен бірге өз ойларыңызды пікірлеріңізді инсайттарыңызды бөлісіп атқандарыңызға алла қаласа екінші сезон осымен енді келесі бағдарламадан бастап басталады екіншіс төртінші сезн өеш ой кешірім сұраймын і жоқ төртінші сезон бомайды ғой бізде онда екінші жылдық басталады екінші жылдық басталады төртінші маусым әлі аяқталмады аяқталған жоқ и оны аяқтай саламыз